Ассаламу алейкум, ағайындар. Менің жерлестерім, достарым, менің каналымды үзбей көріп, тіркеліп қойған кісілер, бәрлеріңізге сәлем. Мен бүгін сіздерге менің жерлестерімнің сұрауы бойынша Шоқпартас деген тасты көрсетем. Ол тас мені менің артымда. Орыстар енді Красный камень деп атап кеткен. Красный камень дейтіні, бұл тасқа қызыл қына көп өседі. Біздің апаларымыз кезінде бояу жасаған, жүн киіз бояған табиғи қына бояуы. Ал енді қазақтар неге шоқпар тас деп атайтыны сіздерге түсіндірейін. Кезінде мынандай үлкен домалақ тас, үстінде тағы осылай бір тас жатқан, шоқпарға ұқсап. Соның кез 20-шы ғасырдың басында астыңғы тас жарылып, қан кезде мына үстіңгі тас былай сырғыған. Яғни қазір шоқпарға ұқсамайды, ортасы жарық. Бірақ атауы шоқпар тас деген қалды. Қазір сіздерге түгелдей сол қалай жарылғанын тамашалап сіздерге көрсетемін. Мен бірге болып демалып табиғатты аралап көріңіздер. Мана жерде біздің балалық шағымызда үңгіршік болған жоқ. Ла кейінен жауын шашын шайып, міне үңгір сияқты пайда болды. Кейінен бұл жерге малдай кіріп, оқырадан жан бағады. Тасқа қызыл қына өскеннен орыстар қызыл таста басып кеткен біздің шоқпар таста. Көрдіңіздер ме, бұрын мынау бірге тұрған. Әуелі біздің балалық шағымызда мынау кейінен шалқайып кетіп баратыр. Астындағы құмды жауын шашын шайып, балалық шағымызда мен осы жарықпен жүгіріп ойнайтынбыз. Бұл да кеңіп баратыр.
Мына салқын жерде мал, жылқы, сиырлар мекендеп алған, шыбындап. Демалып тұрады. Мен көрдіңіздер ме, бия қарай шалқайлап тас құлақ біледі. Мына бер жағын шая берсе, мына шалқасынан түседі. Тас кезінде шалқақ тік болған. Шыға алмаушы едік. Бұл да ары қарай шалқайып кетті. Қазы міне шығу деген бұған жеп жеңіл, арғарай шалқасынан түскенен кейін. Ал ана тас, мына тастың үстінде жатқан. Естеріңізде болса, мына тасқа да шығып, мына қырының үстіне жатушы едік.
Құрметті менің ағайындарым, бүгінгі түсірімдерім мәресіне жетті. Сұрақтарыңыз болса, өздеріңіз балалы оқ шақтарыңыз, өздеріңіздің балалық шақтарыңыз өткен жерлерді көргілеріңіз келсе, астында көрсеткен нөмірге WhatsApp-қа жазсаңыздар болады. Шама келгенше, Алла қаласа, сіздердің көргіңіз келген тілектеріңізді орындап беремін. Келесі кездескенше, қош сәлемет болыңыздар.